арнайы мониторингтік топ өкілдері жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында жүзеге асырылып жатқан жобаларды бақылауда ұстайды. Бұл жолы мамандар жол және ойын алаңдарында жүріп жатқан жөндеу жұмыстармен танысты. Лесозавод ауданындағы квартал ішілік көшелерге жөндеу жұмыстары жұмыспен қамту жол картасы аясында жүріп жатыр. Аймақ басшысының тапсырысымен құрылған арнайы мониторингтік топ жұмыс барысымен танысты. Жоба талаптары бойынша қиыршық тастың биіктігі 15 сантиметр, ал бетіндегі асфальт 5 сантиметр болуы керек. Это правильно. Ну вот он сейчас показал, 15 есть, расклинтовка есть. Да, вот это место они еще укатают примыкание. Нысанды тексеру барысында ешбір ескертулер болмады. Бүгінде жолдарды қалпына келтіру жұмыстарының 90% аяқталған. Сондай-ақ еңбекпен қамту орталығы арқылы адамдар жұмысқа жұмылдырылған. Олардың жалақысы кемінде 85 мың теңгені құрайды. Екі қолға бір күрек ұстағандардың бірі Жеңіс Бекбергенов. Пока жұмыс тамақ бар, условия бәрі жақсы, все предоставляют. Қандай да бір келісім шарт болды ма? Қанша уақыт жұмыс істейсіз, мысалы? Документ. Сезон біткенше, сезон. Жалақысын қанша айтты? Сондай-ақ жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында балалар ойын алаңдарын орнату мен жаңарту жұмыстары жасалуда. Биыл 100 балаға арналған ойын алаңы салынбақ. Мәселен, Астана 7-1 мекен жайындағы балалар алаңында жаттығатын құралдар мен қоршаулар қойылды. Жеткіншектердің қауіпсіздігі үшін асфальт арнайы материалдан жасалған резеңкемен қапталады. Партия өкілдері жұмыс барысымен танысты. У нас в партии такой подход. Партия өкілдерімен бәрін қарастырып, бақылап отырамыз. Осылайша қорытынды жасаймыз. Санитарлық нормаларды сақтай отырып, жұмыстар ережеге сай жүргізілуі керек. Кейбір кезде зум арқылы жиындар өткізіп жатамыз. Партия барлық сұрақтарды қарастырады. Пригласили к себе тоже в рамках санитарных норм, либо через систему зум. Бұдан басқа мониторингтік топ Мәшһүр Жүсіп мешіті саябағын қайта жөндеу және Назарбаев 204 мекенжайындағы абаттандыру жұмыстарын да тексерді. Самал Қалиқызы, Бақтынұр Бесенбайқызы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.